Шара Жиынқұлова апамыздан алтын қорға еніп, мұра болып қалған билердің бірі ол Былқылдақ биі. Былқылдақ Тәттімбеттің күйіне қойылған. Тәттімбеттің Былқылдақ, Сылқылдақ деген күйлері бар. Оларды біз осы би өнерінде жалпы сабақ беру процесінде де қолданамыз. Мінекей Былқылдақ биін Шара апамыздың репертуарындағы бір сүйіп орындайтын, Шарапамыздың бар болмысын көрсететін би болған. Себебі Шарапамыздың мынау қайнар бұлақ қимылын орындағанда осы қимыл осы биде ғана бар. Шарапамыздың қолының толқыны, мынау толқындар осы биде бар. Көзінің алдында толқындар, жоғарыдан толқындатып, жанына толқындатып келетін көп қолданылатын толқын қимылы бар осы неде. Сыйлық иә, ан жерде өзіңіз көргендей сыйлықты ұсыну. Мынау қазақ биінде өте жиі қолданылып жүрген шалқыма толқыма деген әдемі қимыл бар. Ол жерде жалғыз ғана қол емес, денең, аяғың барлығы бірге жұмыс істейтін әдемі сондай қимыл бар. Ол қимыл да сол алғаш Шарапамыздың билерінде келді, өмірге келді десек болады ғой бүгінгі күні. Ұялу, өзіміз бәріміз білетін ұялу, иә, ол да Шарапамыздан келген қимыл. Жалпы енді бүгінгі күні мысалы қазақ биінің қимылдарын тазалап, аты жөнін дұрыстап халыққа жеткізу бүгінгі күнгі осы қызметте жүрген жандардың міндеті сияқты. Ал бұл бидің жалпы мынау киген киімінің өзі сол кездегі Шарапамыздың киген киімінің несі, үлгісі. Шарапамыздың бүгінгі қолымызда қалған тағы бір алтын қордағы биі болып есептелінетін Былқылдақ биі. Тәттімбеттің Былқылдақ атты күйіне қойылған. Соны тамашалаңыздар.